Ой, ой. Ой, болмай. Түннің бір уағында не боп қалды екен? Аманшылық па? Білмедім. Қазір қарайық. Дабыл қаққан камераны үлкен экранға шығарайын. Қараңғы және орман іші болғандықтан дрон камерасы дұрыс көрсете алмай тұр. Онда нақты координатын анықтаңыз. Өзіміз барып көрейік. Коко, сен оқиға болған жерді анықтап, мекенін бізге жібере бер. Ал біз дереу жолға шығайық. Құп болады, агентті. Сақшы, Робо, кеттік. Бірдеңе бар ма, сақшы? Мұрныма екі түрлі иіс кеп жатыр. Біреуіне жақын қалған секілдіміз. Көмектесіңдер! Дауыс алдымыздан шықты. Жылдамдатайық. Қайсың ей бұл? Жәнібекпін. Қай Жәнібек? Ту, сақшы, сен де қызықсың. Танитын кісідей сөйлейсің. Енді қорқып қалмасын деп көңілін аулап жатқаным ғой. Одан да баланы қинамай шұңқырдан алып шықсаңшы. Коко дұрыс айтады. Тезірек арқан тастап алып шығайық. Робо, арқаныңды шығар. Жәнібек, қараңғыда орманда жалғыз не істеп жүрсің? Нұрлыбекпен жарысам деп. Қалайсың, Нұрлыбек? Табиғатты тамашалап отырсың ба? Көзімнің көрмейтінін біле тұра, кекетіп тұрғаныңа қарағанда Жәнібексің ау. Дәл таптың. Осы бір жаман әдетіңді қашан қоясың? Жүгіріп, мені басып озғаныңда қоям. Сөз бересің бе? Немене? Шынымен менімен жарыспақпысың? Әуелі көзіңе қарасаңшы. Несі бар? Кел жарысып көрейік. Бірақ менің екі шартым болады. Ол қандай шарт? Бірінші шартым, егер мен жеңсем, адамдарды кемсітуді, кекетуді, ренжітуді қоясың. Көркем мінезді бір жан боласың. Ал екінші шартым, жарысатын уақыт пен жерді мен белгілеймін. Келістік пе? Келістік. Бірінші шартымды орындайтыныңа жігітше сөз бересің бе? Сөз. Содан жарыстыңдар ма? Иә, жарыстық. Ендеше бүгін түнгі сағат 12:00-де орманның арғы бетіндегі ауылға дейін жарысамыз. Мына орманның іші тас қараңғы, түк те көрінбейді ғой. Бұл енді менің мәселем емес. Мен ылғи осындай тас түнекте жүгірем. Ал кеттік онда. Көзіңе қарап жүр. Сөйтетте Нұрлыбек ну орманға сүңгіп кетеді. Ал мен міне өздерің көріп отырғандай сендермен әңгімелесіп отырмын. Нұрлыбек ерледі. Жәнібек! Жәнібек, қайдасың? Ау! Мұндамын! Мұндамын! Жәнібек, қасыңда біреулер бар ма? Иә, құтқарушылар ғой, шұңқырға түсіп кеттім. Айттым ғой, көзіңе қарап жүр деп. Тағы маған көзіңе қарап ал деп қоясың. Кешірші, Нұрлыбек, астамшылық сөйлеппін. Ештеңе етпейді, тек сөзіңде тұрсаң болғаны. Ал Жәнібек, жігітше сөзіңде тұрып, жаман мінездерің мен әдеттеріңді тастайтын бол. Сөз бердім бе? Сол сөзімде тұрам. Енді ешкімді кекетіп, кемсітпеймін. Міне жігіт, жаман әдеттерде қараңғы түнек секілді. Адамды тура жолынан адастырады. Солай ма, Жәнібек? Тура айттың, Нұрлыбек. Сөзің де, өзің де ізгі жан екенсің, Нұрлыбек. Ендеше бәріміз сондай болайық. Ізгілік әлемді құтқарар.